Армысыздар, эфирде облысты мекен еткен сан түрлі ұлттардың мәдениетін, тыныс тіршілігін, өнердің қалыптасына қосып отырған үлесін және ұлттар достығын насихаттайтын бірлігіміз жарасқан хабары. Жүз отыздан астам ұлт өкілі бір шаңырақтың астында бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, тату-тәтті өмір сүріп жатқан қазақ елінде өткен аптада тілдер күнін тойлады. Біздің елімізде 22 қыркүйек Қазақстан Республикасы халықтарының тілдері күні болып, Қазақстан Республикасы президентінің 1998 жылғы 20 қаңтардағы жарлығымен бекітіліп, 1998 жылғы 22 қыркүйек күні бірінші рет ресми түрде аталып өтті. Осылайша тәуелсіз еліміздің қоғамдық өмірінде өзіндік орны бар жаңа атаулы күн пайда болды. Бұл Қазақстанда тұратын барша ұлт өкілдерінің тіл мерекесі. Облыс әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасын ұйымдастыруымен мемлекеттік тілді жетік меңгерген этнос өкілдері мен облыстағы этномәдени бірлестіктер арасында «Ана тілім айбыным» атты тіл фестивалі өткізілді. Бүгінгі облыс әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастырып отырған «Ана тілім айбыным» атты тіл фестивалінің ең басты мақсаты облыста тұратын 80-нен астам этнос өкілдерінің өз ана тілдеріне сөйлеуге мүмкіндік беру, ана тілдеріне деген құрметті арттыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі ұйымдастырылған шарада кәріс пен неміс, өзбек пен украин, еврей мен дүнген, татар мен қытай, Әзербайжан сияқты ұлт өкілдерінің жастары мемлекеттік тілде үн қосса, аналарымыз өз ана тілдерінде барша жұртты құттықтауға мүмкіндік алып отыр. Татулық пен бірліктің негізі болып отырған мемлекеттік тіліміздің мерейі үстем болып, барша этнос өкілдерінің ана тілінің айбынды болуын әрине сол үшін біз қызмет етеміз. Тіл фестивалінің басты мақсаты мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейту, мәртебесін көтеру мен маңыздылығын кеңінен насихаттау және өңірдегі түрлі этностардың ана тілдерін дамытуға қолдау көрсету. Шара басқарма басшысының құттықтау сөзінен басталып, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту бағытындағы белсенділігі үшін өңірдегі тіл жанашырлары мен мемлекеттік тілді жетік меңгерген этнос өкілдері марапатталды. Туған тілін мақтан ету, оны таза сақтау, оның өрлеп дамуына еңбек сіңіру, кез келген ұлт өкілін қасиетті парызы. Осындай шаралардың мақсаты тәуелсіз елімізде өмір сүретін жүздеген ұлт өкілдері арасындағы достық пен бірлікті нығайту барысында мемлекеттік тілге құрмет сезімдерін қалыптастыру. Шара барысында Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, белгілі журналист Мақұлбек Рұстәулет фестивальға қатысушыларға игі тілегін білдірді. Тіл фестивалі жыл сайын өзінің сәнімен салтанатымен өтіп жатыр. Биыл да сол дәстүр жалғасып, өте тамаша деңгейде өтті деп ойлаймын. Ұлттар мен ұлыстардың өкілдері өздерінің өнерлерін көрсетіп, мынау Қазақстан халқы ассамблеясының осы жерде хатшылығымен біріге отырып, мына тілдерді дамыту басқармасы өте тиімді, өте ұтымды, әдемі үйлесімді іс-шара өткізді. Шарада негізінен қатысушылар жастардың болғаны мені қуантады. Олар себебі біздің ертеңгі жарқын болашағымыз. Жастар ғана біздің Қазақстанның еліміздің болашағын жарқырататын да солар. Сондықтан да олардың жаңа бүгінгі атқарып жатқан елбасының ұстанып отырған бүкіл саясатын, біздің халқымыздың саясатын, халқымыздың игі әдемі жақсы салт дәстүрлерін білуі өте маңызды деп ойлаймын. Сондықтан да олардың қатысуы арқылы біз жарқын болашағымызға жол салып жатырмыз. Тілдер, тіл туралы ұзақ толғау болады. Тіл деген біздің жан дүниеміз, рухымыз, жан азығымыз, күндегі жұтатын ауамызбен бірдей. Сондықтан да тілдер туралы айтқанда тебіренбей айтпау мүмкін емес. Тіл туралы кімде болса, аз ұлт болсын, көп ұлт болсын, тек тілдердің жойылып кетпеуін, солардың жаңғырып пайдалану аясы күн сайын кеңіп, жаңарып, жаңғырып отыруда тілейді, сол бағытта жұмыстар жүргізеді. Біздің елімізде де осы бағытта жақсы игі шаралар жүзеге асырылып жатыр. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының да өзегі осы тіл, дініміз болса керек. Сол бағытта біздің жергілікті атқару органдарда жақсы жұмыстар атқарып жатыр. Оның ішінде әсіресе тілдерді дамыту басқармасы осы құрылған жылдардан бастап өте үйлесімді жұмыстар жүргізіп жатыр. Біз облысымызда
өзгө де ұлттардың арасында, Қазақстан халықтарының арасында жақсы жұмыстар жүргізіп отыр. Бір басқарманың әрбір азаматы осы біз тілдің аясын кеңейту туралы, тілдің мәңгілік салтанат құру үшін толғанат, тебіренет сол бағытта жұмыстар жүргізіп отыр. Мен сол кісілердің жұмыстарын сәттілік тілеймін. Облыстық шарада 9 ұлттың өкілдері аналардың халықтар достығы мен татулығын сипаттайтын аналар тілегі композициясы көпшілік көңілінен шықты. Ана, құдыретті күшілесі. Ана, күннің нұры. Ана, мейірімнің иесі. Ана, жылықтың ұясы. Ана, қорғаушын. Ана, жарық беруші. Бүгін мынау керемет тіл мерекесі, Қазақстан халықтар тілдері мерекесі өтіп жатыр. Бұл мерекеде әр ұлт өкілдері, әр түрлі осы біздің Жамбыл облысында мекен етіп жатқан этнос өкілдері өздерінің ана тілінде туған жерге деген, отанына деген, еліне деген, ана тіліне деген құрметін, сүйіспеншілігін сонда ерекше ықыласпен білдіріп сахнада бүкіл халықтың алдында өздерінің шын жүректен шыққан ыстық лебіздерін өз ана тілдерінде білдіріп өз сонда үлкен махаббатпен үлкен қуанышпен осы мерекені қарсы алып жатыр. Бұл мерекенің ерекшелігі, бұл өзі жылда өтетін дәстүрлі мерекеміз, Қазақстан халықтар тілдері мерекесінде. Бұл мерекеде біз ана тілге деген құрметті, ана тілімізге деген махаббатты, тілдің кереметтігі, тілдің таш жармаса бас жаратындығы, елдігіміздің, мемлекеттілігіміздің, осы халық болып қалыптасуымыздың негізгі тіл болғандықтан, тілге деген құрметтің бәрін біз бүгін бүкіл халыққа, жас ұрпаққа паш етіп жатырмыз, сондай керемет өтіп жатыр. Сондықтан осындай мерекенің арқасында біз тілдің қадірін, тілге деген құрметті, сыйластықты, достықты, әсіресе бүкіл ұлттардың бас қосып өз ана тілінде отанға, Қазақстанға деген шын ықыластарын білдіріп жатыр. Сол шын лебіздерін естіп жатырмыз. Сондай мереке құтты болсын баршаңызды тілдер мерекесімен. Құттықтаймыз, тіліміз мәңгілік болсын, тіл өшпесін, тіл бәрімізге керек. Бізді елді ел ететін, мемлекетті ел ететін, ұрпақ-ұрпаққа жалғастыратын, ұрпақтар сабақтастығы осының бәрі біз тілге байланысты. Тіліміз мәңгі жасасын. Ана тілі адамзат жаралғалы бері оның жан дүниесін айнасы, өсіп өніп, түрлене беретін мәңгі құламайтын бәйтерегі болып келеді. Ана тілі жүректің терең сырларын, халық тарихының барлық кезеңдерінен ата-баба мұрасын, ұрпақтан ұрпаққа сақтап отыратын асыл қазына. Мемлекеттік тілді дамытуға өз үлесін қосып жатқан облысымыздың мұғалімдерінде еңбегі ең өсіз қалмады. Бүгін міне ұйымдастырылып отырған ана тілі майыбының фестивалі өте жақсы дәрежеде өтті. Бұл Қазақстан халқы тілдерінің мерекесіне арналған іс-шара. Біз қазір тәуелсіздік алған кезімізде еркін өзіміздің тіліміздің мәртебесін көтеру үшін, жалпы қазақ тілінің мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру үшін ат салысып келе жатқан ұстаздардың біріміз. Тілдерді дамыту басқармасының
алғыс хатына ие болғандығым ол енді бекерден бекер емес деп ойлаймын. Өйткені осы уақытқа дейін республикалық көлемде, облыстық республикалық көлемде өзге тіл өкілдерін осы қазақ тілінде оқытып, қазақ тілін меңгертіп, одан кейін республикалық деңгейде өтетін Абай оқулары байқауына барып, білімгерлер орын алып келген кезіміз болды. Біздің колледжіміз осы мақсатта жұмыс жүргізіп жатыр. Енді біздің енді алдағы мақсатымыз осы болашақ жастар, еліміздің тірегі болашақ жастарымыздан күтер үмітіміз мол. Үнемі бізде қабылданып отырған жолдаулар, жолданып отырған президентіміздің тарапынан соның барлығы ескеріліп, біз оқытушылар осы бағытта жұмыс атқарып келе жатырмыз. 2017 жылы сәуір айында қабылданған елбасының жолдауы, бұл енді бағдарламалық мақала. Осы мақаладағы барлық бағыттар бойынша біз егер де осы бағытты жолға алатын болсақ, біздің жастарымыз, әсіресе сол жастарды осы бағытта бағыттай білетін болсақ, біздің болашағымыз жарқын болатындығы кәміл. Онда мысал, бұл жерде жаңа тілдердің үштұғырлығы мәселесі болсын, жалпы ана тіліне немесе жаңағы болашаққа деген жалпы білімді жастардың қандай мақсатта жұмыс жүргізу керек екендігі барлығы белгілі бір мөлшерде бағыт берілген. Сондықтан да жастарымыз осы біздің елімізде өз деңгейінде білім алып, ары қарай тәуелсіз Қазақстанымыздың болашағы үшін ат салысады деген ойдамыз. Мерекелеріңіз құтты болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Жастарымыз болашақтың берік тұғырын ары қарай қалыптастыратын белді азаматтар болсын деген тілегімді айтқым келеді. Сонымен қатар мемлекеттік тілді жетік меңгерген этнос өкілдерін орындауында «Мемлекеттік тіл, менің тілім» атты композиция орындалды. Келе жатқан ежелден дарасалтым, мақтанышым елдігім парасатым, туған тілсіз теңі жоқ тіршіліктің, өміріне өн беріп жарасатым. Абесігір тербеді, бұл дау жаса түр тұғырын бұқайтқан, ел басының ерендесін ермегі. Мемлекетіңді, кемеңгер батырыңдар сенде туды. Қазақстан, сен салған мұны көште, тыныштықтың бесігі тербетірді. Жырлап өткен талайлар, жырлап өткен Мұхтар мен Абайлар, қасиетті маған қазақ тілінде үшпес маңға алаулаған арай бар. Қымбат маған дана тілім, ар тілім, алас мен бірге сіңген бойыма, қазақ тілім, ардақтар, алтыным. Тілім, қалама, осы тіл, арым, иманым, аманат саған, аманат ма, аманат. Қазақ тілімен, әдеп құрып, ән биімен, жүрімен, төрін беріп, қадірлеген қазақтар, дана жұрты, кем бейілді, кім көрген. Сегодня мы принимаем участие в большом празднике. Бүгін біз осындай ауқымды іс-шараға қатысып жатырмыз. Жылдар бойы өткізіліп жатқан мереке шын мәнінде де біздің мемлекетімізде де өте маңызды күн. Себебі бұл ана тілімізге арналған. Бұдан әрі қазір елімізде қазақ тілін меңгерген жастар көбейіп жатыр. Соған өте ризамын. Біздің елбасымызға және де халқымызға деген үлкен алғыс білдіргіміз келеді. Себебі біз өзге ұлттар өз ана тілімізді дамытып, өзіміздің ұлттық әдет-ғұрпымызды да көрсете аламыз. Менің жасым да келді. Қазақ тілін меңгеру маған оңай емес. Әйтсе де оған қарамастан, мен қазақ тілін білуге талпынамын. Осындай мерекемен баршаларыңызды құттықтаймын. Қазақ тілі Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы бойынша қазақ тілі мемлекеттік тіл болуына орай, оның қолдану аясы бедел мерейі мемлекеттік ішінде емес, халықаралық қатынастар деңгейіне көтеріліп келеді. Мен жалпы барша ұлттарды орыс ұлтының атынан өзіміздің қазақ елімізді, қазақ халқымызды осындай керемет мейраммен, яғни тілдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Менің сіздерге тілерім, қазіргі дәл уақытта біз тату және бейбіт өмірде сүреміз. Әрі қарай осы жолымыздан таймасақ деймін. Тек қана жақсылық, ең басты біздің байлығымыз ол денсаулық. Денсаулық тілеймін. Тарихымыз өткеніміз, бүгініміз және ертеңгі болашағымыз сол тіл арқылы сыр шертеді. Қазақстандағы әрбір ұлт өз ана тілінде тілдесіп, пікір алысып, түсініседі.
Қазақстанда тұрып жатқан өзге ұлттар мемлекеттік тілді білуге талпынып ғана қоймай, түрлі шараларға да белсене қатысып, еліміздің дамуына өз үлестерін қосып жүр. Барлық халықты осы бүгінгі ұлы мерекемен, тілдер мерекесімен құттықтағым келіп тұр. Баршамызға тату бірлік, әр қашанда туымыз биіктен көрсін деп тілеймін. Хотелось бы от всей души поздравить. Қазақстанда тұрып жатқан барлық этностарды шын жүректен тіл мерекесімен құттықтаймын. Барлықтарына бақыт және денсаулық тілеймін. Осындай ауқымды шаралар қаламызда көп болсын. Фестиваль соңында Жамбыл облыстық филармониясы бишілерінің орындауында достық композициясы, яғни түрлі ұлт өкілдерінің киімдерін киіп, бір шаңырақ астында өмір сүріп жатқан ұлттардың достығын би арқылы көрсетіп, патриоттық ән шырқалды. Хочу всех поздравить с таким большим праздником. Жерлестерімізді осындай мерекемен шын жүректен құттықтай отырып, барлықтарына бақыт, денсаулық және де сәттілік тілейм. Осындай тату Қазақстанымызда өз ісімізбен, өнерімізбен толықтай айналыса аламыз. Сол үшін өз ризашылығымды білдірем. Мемлекетімізге татулық пен ашық аспан тілейм. Іс-шараны тамашалауға келген этномәдени бірлестіктердің өкілдері мен өңірдегі мемлекеттік тілді жетік меңгерген өзге ұлт өкілдері, сондай-ақ тіл жанашырлары осындай ауқымды іс-шараны ұйымдастырып жатқан басқармаға өз алғыс ризашылықтарын білдірді. Тіл мерекесімен қазақстандықтарды құттықтаймын. Бүгінгі бізде болған мерекеге өте қуаныштымын. Және барлық қазақстандықтарды, тарастықтарды тіл мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі байрам білән манашу ватандошларымны, құрматли әзізба ватандошлар, сіздерінің манашу Қазақстан халқ тілләрі күні білән чин үрекден мұбарекбат етіман. Сіздерге сұхат саламатлик, бақыт саудат тілейман.
біздің тіліміз жоқалмасын, Қазақстан шақшыда ешейіп кенекеміз, мана шу тілімізді қар дойым сөзіліп, ғапләшіп бар әйлік. Осылайша, әр ұлттың мәдениетін салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын насихаттау, жастардың тілге деген қызығушылығын арттыру және біздің елімізде тұратын әр ұлттың ерекшелігі мен құндылығын көрсету мақсатында ұйымдастырылған шара өз мәресіне жетті. Біздің бүгінге айтарымыз осы. Эфирде жүздескенше.